2001 жылы табылған Жайық қалашығы Орал қаласынан оңтүстік батысқа қарай 12 шақырым маңайында Жайық өзенінің бойында орын тепкен. Алғаш боп Орал жерінде бұрынырақ қалалықтар ғұмыр кешкен деп болжам жасап, зерттеу жүргізе бастаған жергілікті ғалым Ғайыс Қошаев болды. Оның нұсқаған жері Орал өзені жағасындағы 2 телімдік жер болатын. Ғалым Қошаевтың жүргізген жұмыстары өз нәтижесін беріп, қызықты тарихи жәдігерлер табылды. Көптеген тың деректерге баяған едік. Ең бастысы ежелгі қала болғаны жөніндегі пікірі нақты дәлелденген еді. Жайық тарихын көпке дейін сырын ішіне бүгіп жатты. Өткен жылғы елбасының рухани жаңғыру бағдарлама аясында қалашықты аспан астындағы ашық мұражай ету қолға алынған болатын. Негізгі мақсат көненің көзі болған тарихи жерді толық зерттеп, сақтай отырып көпшілікке таныстыру болатын. Ғалымдардың айтуынша, Жайық қалашығы бүгінгі Оралдың арғы шыққан тегі болуы мүмкін. Бұл қалашықтың табылуы осы өңірде алыс 10-шы ғасырдан бастап қала мәдениетіне пайда болып, өркендеуіне дәлелдей түскен. Бұл орынның тарихи маңызы жоғары, себебі Жайық қалашығы біздің жерде Яйыс қаласынан ежелгі қала болғандығын көрсетеді.